Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте дәмді, жұмсақ әрі тез дайын болатын нанның рецептісімен бөлісемін. Каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Алдымен біз бір кесе, бір пиала яғни жылы суға бір ас қасық қантымызды салып, 7 грамм құрғақ ашытқымызды қосып, ең алдымен апара дайындап аламыз. Бетін жауып, жылы жерге 10-15 минутқа қалдырамыз. Мінекей осылай апарамыз көтерілді. Бұны қамырымыз тез әрі жұмсақ болып ашу үшін жасаймыз. Үстіне тұзымызды саламыз, сүтімізді құямыз және де жақсылап араластырып, үстіне мен зәйтүн майын пайдаландым. Байқасаңыздар, сары май не болмаса майонез, маргарин қолданып жатады. Көпшілік нанда, бұл нанда біз зәйтүн майын пайдаланамыз. Бұны дұрыс тамақтануды қолға алған жандар үшін де өте пайдалы болып саналады. Жарты стакан сұлы жармасын қосамыз. Және де күнбағыстың дәнін 2 ас қасықтан, күнжутты 2 ас қасықтан қосамыз. Осыған асқабақтың дәнін де қосып жіберсеңіздер, өте керемет болып шығады. Ханымдар, бұл нанның пайдасы өте зор. Тек қана тойымды ғана емес, сонымен қатар пайдасы да ағза үшін керемет. Мен бидайдың ұнын пайдаландым. Бидайдың ұнының орнына сұлының, жүгерінің, қандай жаңағы дұрыс тамақтануда пайдаланатын ұндар бар, калориясы төмен, соларды да пайдалансаңыздар болады. Алдымен араластырғыштың көмегімен араластырып, кейіннен қолмен қамыр иледім. Міне байқағандарыңыздай қамыр осындай жұмсақ болу керек. Осылай бетін жауып, жылы жерге қалдырамыз. Мен тезірек нанды пісіріп алу керек болғандықтан, жарты сағаттан кейін уже нанымды формаға салып, тағы да көтерілу үшін 10-15 минутқа қойып қойдым. Мынау форма менде Tupperware компаниясынан өте күшті екен. Сіздерге кеңес беремін. Егер көріп жатсаңыздар, алуға өте кеңес беремін. Ешқандай да майламайсыздар, жабыспайды, күймейді. Нандарыңыз керемет болып шығады. Алдын ала қыздырылған пешке салып, пісіріп алдым. Піскен піспегендігін осындай ағаш таяқшамен тексерсеңіздер болады. Менің дайындаған қамырымнан осындай 2 нан шықты. Екінші бөлігін сразу салдым, себебі ол уже ашып көтеріліп қалған болатын. Ешқандай астын майламаймын. Осы күйінде сала саламын. Мінекей нанымыз, екінші нанымыз да пісті. Ортасын кесіп көрсетейін сіздерге. Өте жұмсақ, сондай арасы тығыз, тойымды болып піседі екен. Иісі деген енді керемет болып шығады. Сіздер де жақындарыңызға жасап қуантыңыздар. Рецептім ұнаса, лайк басып, пікір жазып, сақтап алыңыздар. Достарыңызбен бөлісіңіздер. Алдағы уақытта сіздермен неше түрлі
рецепттермен бөлісетін боламын. Маған тіркеліп қойыңыздар. Сіздермен болған Динара.